Сәлем достар, менің арнама қош келдіңіздер. Бүгін біз маковый пирог дайындайтын боламыз. Ол үшін сары майымызды, жұмыртқамызды, шекерімізді осылай әдемілеп араластырып аламыз. Араластырып алғаннан кейін стақан ұнымызды салып, үстіне разрыхителімізді салып, әдемілеп магымызды салып, осындай жұмсақ етіп қамыр илейтін боламыз. Міне қамырымызды илеп алғаннан кейін әдемілеп салафанға орап холодильникке қоя тұрамыз. Енді салмасын дайындауға кірісеміз. Ол үшін жұмыртқаның ақуызын әдемілеп көпіртіп, үстіне керегінше шекерді салып отырып, әдемі безе дайындайтын боламыз. Мінекей осындай беземізді біртіндеп аппақ болып көпіргенше шекерімізді аз-аздан салып дайындап аламыз. Холодильниктегі қамырымызды алып, осылай табамызға әдемілеп орналастырып аламыз. Орналастырып алғаннан кейін беземізге бір қасық крахмалымызды салып, оны да езгілеп алып, үстіне бір стақан жаңғағымызды салып, тағы да араластырып алатын боламыз. Дайын болған салмамызды қамырымыздың үстіне бір тегіс етіп жайып аламыз да, қызып тұрған пешімізге салып, пісіріп алатын боламыз. Мінекей біздің бір коржымыз дайын, екінші коржды дәл осындай әдіспен істеуге болады. Және кішкене техникалық ақауларға байланысты мен кейбір видеоларым түсірілмей қалған, сондықтан айып етпесіздер. Творожный сыр мен сливкиді араластырып, арасына жағамыз. Егер менің осы видеом ұнаса, каналыма тіркеліп, лайк басуды ұмытпаңыздар. Алда көптеген видеолармен бөлісетін боламын. Сыр мен сливкидан жасалған кремімізді ортасына жағып, екі торт пирогымызды жинайтын боламыз. Мінекей осылай жан-жағына да жағып, әдемі вафельный крошкаларды үстіп тегістеп бір шетіне жағып шығатын боламыз. Мінекей біздің маковый пирогымыз дайын. Ешқандай қиындық жоқ, бір жасағаннан шығатын. Осындай маковый пирогты сіздерге жасауға да сіздерге кеңес беремін. Өте дәмді, жегенде дәмі тіл үйіретін, бетінде осындай әдемі безесі бар. Керемет, ерекше маковый пирогты жасап жеулеріңізге кеңес беремін. Рецептісін описаниядан қарауларыңызға болады. Біздің осындай маковый пирогымыз өте дәмді, жегенде ерекше. Сіздер де жасап көріңіздер, ас болсын.